Тапсырмаларыңды тексердім. Мәлімет аз, ізденіс жоқ. 2 күн демалыста не іздедіңдер? Квартира іздедік, апай, квартира. Әлі іздеп жүрміз. Қыздар ертең универге баратын кезде андай зумдағыдай емес, әдемі болып келіңдер болып ма? БЖБ-ны 26 оқушының ішінен тек қана 28 оқушы жіберген екен. Камила, сен келген жоқсың ғой, прямо инабатпен Камила. Ей, кетші, әме. Оқабесте география кіріп айттыңдаршы, апай микрофонға үрмеңізші, аудио жібергенде деп. Сөйлемеңізші деп айтып жіберіңдерші біреу. Анау ортада деп. Саламатсыңдар ма, балалар? Балалар, бүгінгі көңіл күйлерің қалай? Жақсы, жақсы. Ойбай, сендер емес. Здравствуйте еще раз. Бір айтатыным, белгіленіп арман қарата қашып кетпеңдер. Балалар, нағып БЖБ орындаған жоқпыз. Балалар, сабақ басталды ғой, қайдасыңдар? Апай, тұра тұрыңызшы, шай ішіп алайық.